Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай облыстық ішкі саясат басқармасы өңірлік коммуникациялар қызметін ұйымдастырумен тәуелсіздік менің өмірімде тақырыбында дөңгелек үстел отырысы өтті. Күн тәртібінде қаралған мәселелер экономика, бюджет және кәсіпкерлік мәселелер жөніндегі тұрақты комиссияның мүшелерін сайлау туралы Тараз қалалық мәслихатының 2021 жылғы 15 қаңтардағы номері 1-6 шешіміне өзгерістер енгізу туралы болды. Қала әкімі 2022 жылғы қалалық бюджеттен 134 көшеге жарық беру жоспарланып отырғанын айтты. Қалалық әкімдік тарапынан ең маңызды қолға алынатын басымдық берілетін істер қоқыс пен қоғамдық көлік мәселесі екенін алға тартты. Ұлық мерекенің қатпарында атқарылған осынау іс-шаралардың барлығы тағылымға толы болды. Ұрпаққа берер үлгі өнегесімен ерекшеленді. Бүгінгі дөңгелек столдың мақсаты да осы аға буын өкілдері мен тәуелсіздік құрдастарын басын қосып, азат еліміз қандай жолдардан өтті, осынау жарқын күніне қалай жетті, жалпы тәуелсіздік бізге не берді деген мәселелер төңірегінде ашық пікірталас ұйымдастыру. Ержан Жұматұлы модернизациялау айрықша көңіл бөлініп келе жатқанын айтты. Қоғамды көлік бойынша берген уәден ұмытпағанын тілге тиек етті. Қазір қалада 270-282 маршрут қатынауда. Жақын арада қоғамды көлік қатары 60 автобусқа толығатынын, интервал ұзақтығы жүйеленетін сөзінде келтірді. Жол мәселесін шешу де қолға алынбақ.